жылу алмасу теориясы негізгі түсініктемелер мен анықтамалар. Жылу алмасу жылудың біркеліксіз температуралық өрісте өздігінен кеңістікте таралу процесі. Жылу алмасу процестері жылу плазмалдаудың үш түрінен тұрады: жылу өткізгіштік, конвертивті жылу алмасу және сәулелік жылу алмасу. Жылу өткізгіштік дегеніміз дененің бір-бірімен жанасқан бөліктерінен жылудың біркелкі өтуі немесе ішкі энергияны тасымалдауды айтады. Жылудың берілуі қатты денелердің жылу өткізгіштігіне тән. Қатты денелерде диэлектрикте және сұйықтарда жылу серпінді толқындар мен металдарда электрондардың диффузиясымен, газдарда атомдар немесе молекулалардың диффузиясымен таралады. Конвективті жылу алмасу газдардың және сұйықтардың қозғалысына пайда болады. Конвекция барлық уақытта жылу өткізгіштік процестермен бірге жүреді. Сәулелік жылу алмасу жылулық энергияның электромагниттік толқындары. Ол энергияның екі түрлі өзгерісіне: жылулық энергияның сәулелік энергия және керісінше сәулелік энергияның жылулық энергияға ауысуына байланысты. Жылу беру конвективті жылу беру қозғалыс ортаның және басқа ортамен қатты дене сұйық немесе газ арасында конвективті жылу алмасу. Жылу берілсе араларын қабырға арқылы бөлген екі жылу тасымалдаушыға жылу алмасу процесі. Жылу тасымалдаушы қолданатын сыртқы қозғалыс ортасы. Масса алмасу өз еркімен қозғалатын қайтымсыз процесс. Сол компоненттің қоспаның массасын кеңістікте бірыңғай емес өрісте тасымалдауды айтады. Тұрақты режимдегі жылу өткізгіштік температуралық өріс, температура градиенті, жылу ағын және Фурье заңы. Температуралық өріс дегеніміз кеңістіктегі барлық нүктелердің температураның әр момент уақытында қосындысы. Жалпы жағдайда температура кеңістіктің кез келген нүктесінде x, y, z координаттары немесе уақытқа тәуелді болады. Олай болмаса температуралық өріс кеңістікте математикалық түрде 2-1 формула ретінде жазылады. Мұндағы x, y, z кеңістіктегі нүктенің координаттары тау уақыт. Егер тұрақ өрісте температура уақыт барысында өзгеріске ұшыраса, оны тұрақсыз өріс деп, егер температура уақыт барысында өзгермесе, ондай өріс тұрақты деп аталады. Нормал арқылы температураның бірден тура өзгеруі изотермаға қарсы ығысудың нәтижесінде байқалады. Температура өзгерісінің изотермалар арасында қашықтыққа қатынасы шегі температура градиенті деп аталады. Градиенттің есептеу формуласы 2-2 формулада көрсетілген. Температураның градиенті температураның өсу жағына бағытталады. Берілген бет арқылы өтетін жылу мөлшерінің бірлік уақытқа қатынасын жылу ағыны дейді және оны д таумен белгілейді. Оның өлшем бірлігі ватт болып есептеледі. Жылу ағынының белгілі беттің ауданына қатынасы жылу ағынының тығыздығы немесе жылу ағынының тығыздығының вектор деп аталады және кумен белгіленеді. Д тау уақыт аралығында белгілі аудан df арқылы өтетін жылу мөлшері dq мен температура градиентінің арасындағы байланысты Фурье заңы көрсетеді. Жылу ағынының тығыздығы Q үшін Фурье заңы төмендегідей математикалық теңдікпен өрнектеледі. Фурье заңының математикалық өрнектелуі 2-1/5 формулада көрсетілген. 2-1/3, 2-1/4 және 2-1/5 теңдеулерін төмендегіше түрлендіріп жазуға болады. Түрлендіру нәтижесінде шыққан формула 2-1/6 формулада келтірілген. Мұндағы I заттың жылу өткізгіштік қабілетін сипаттайтын жылу өткізгіштік коэффициенті. 2-1/5 және 2-1/6 теңдеулері жылу өткізгіштің негізгі теңдеуі немесе Фурье заңы деп аталады. Осы теңдеулердің оң жағындағы теріс таңба жылу ағынының бағыты бойынша температураның төмендеуін көрсетеді және онда градиент мәні теріс болады. Бұл кезде жылу ағынының тығыздық векторы нормаль арқылы изотермалық бетке қарай бағытталған температураның төмендеу жағына қарай бағытталады.
Изоттердің қаудан беті F арқылы өтетін жылуалған төмендегіше табады. Изотермалық бет арқылы өтетін жылу ағынның шамасын 2.1/7 формула арқылы есептеуге болады. Уақыт аралығында аудан беті қабат арқылы өтетін жылудың жалпы мөлшері 2.1/8 формуламен есептеледі. Температура өзгерісті анықтау ол жылу өткізгіштік теориясының негізгі мақсаты.